Жазғы маусымдағы ең танымал туристік бағыт белгілі болды. Соңғы 2 жылда Алакөлге барушылар ағыны 2 есеге артып, 246 мыңға жеткен. Биыл тағы 30 мың жолаушы орны ашылып, 11 пойыз іске қосылады. Астанадан Алакөлге алғаш рет тальго жөнелтіледі. Жалпы Қазақстан темір жолы компаниясы жазғы кезеңде ел ішінде шамамен 4,5 миллион жолаушыны тасымалдауды жоспарлап отыр. Жазғы кезеңге жолаушы тасымалдайтын 1930 вагон дайындап қойдық. Жолаушылар тасымалының қауіпсіздігін нығайтып, штаттан тыс жайттарды азайту үшін компания бейне бақылау жүйесін кезең-кезеңмен енгізіп жатыр. Қазір полиция департаментімен бірге жол картасына қол қойылған. Бірлескен жобаясында 25 маршруттағы мейрамхана вагондарда 146 дана бейне бақылау камерасы орнатылды.